Жалпы көлемі 20 мың шаршы метрді құрайтын кешен бүгінде қолданысқа берілген. Қызыл сызықта бөліктері түгел сүріліп, есесіне 3 қабатты ғимарат бой көтерді. Автотұрақ салынды. Қазір мұнда мыңнан аса сатушы қызмет етеді. Кешен құрылысымен танысып қайтқан әкім орталықтың барлық талапқа сай салынғанын жеткізді. Бұл сауда орталығына Рысқұлов көшесінің бойындағы қызыл сызықтың ішіндегі контейнерлердің иелері көшті. Қазір олар өздерінің контейнерлерін алып тастап, орнына өздері осы жаңа сәулетті, жылы, жарық жайларға көшіп жатыр. Заманауи сауда орталығын ашу сатушыларға ыңғайлы болса, тұтынушыларға жайлы. Шаһар басшысы бұл бағдарлама бойынша заңсыз салынған базарларды жабу керек екенін қадап айтты. Дегенмен бұл бұйрыққа бағынғысы келмей, бұлқынып жатқандар да жетерлік. Мәселен, осыған дейін қызыл сызықта орналасқан Арал сауда орталығы орнын босатпаймыз деп шулаған еді. Нам же работать надо, нам же семью надо кормить. Вы как? На этой Глории, это наша территория была, там была наша автостоянка Аралская, вот насколько я знаю. Қарсылыққа қарамастан жарты гектар жерді заңсыз жайлаған бұл нысанның аумағы жақын арада қайтарылады. Оған соттың шешімі де бар. Ал су жаңа сауда орталықтарына көшірілетін кәсіпкерлердің орынға төлейтін ақысы базардікінен қымбат емес, яғни жалғына сақталады. Его можно назвать ярким примером того. Бұл өзгерістің саудагерлерге де берері көп. Уақыт орнында тұрмайды. Сондықтан өзгелерге де қарап, тереземізді теңестіруіміз керек. Ал базарларды біріктіру бағдарламасы бұдан әрі де өз жалғасын таба бермек. Естеріңізге сала кетейік, Алматы базарларын модернизациялау былтыр қолға алынған. 74 сауда орнының 40-ы жаңа талапқа сай сауда кешеніне айналады. Қалған 34-і басқа аумақтан бой көтереді. Қазірге дейін жаңа үлгідегі екі орталық қолданысқа берілді. Олар АДК мен Строй Сити кешендері. Тағы 13-ның жобалық нұсқалары дайын. Асқарбек Қазанғап, Борған Жиренбаев, Алматы телеарнасы.